Құрметті студенттер, біз қазір 10-12 күндік тауық эмбрионын зақымдаймыз. Ол үшін тексерілетін, яғни біріншілік зақымдалған вирусы бар материалды инсулин шприцімен бөліп аламыз. Себебі ол жаңағы біріншілік материал қызып кетпеу үшін. Кейінгі этапта біз жаңағы тауық эмбрионы бар жұмыртқаның сыртқы қабатын жайлап спирт ерітіндісі бар йодпен залалсыздай бастаймыз. Яғни залалсыздап болғаннан кейін енді бұл жерден біз тексерілетін материалды енгізу үшін тесік жасап алуымыз керек. Мен ойлаймын, менде тесік жасау ыңғайлы жасау үшін мен мына тесікті жасадық. Енді инструментті жақсылап залалсыздап алдық, жаңа тесік жасаған инструментті орнына қоямыз инструментті. Енді жаңағы тесік жасалынған тауық эмбрионына, яғни жұмыртқаға, 10 күндік тауық эмбрионы бар жұмыртқаға біріншілік зақымдалған жаңағы тексерілетін материалымызды енгіземіз. Яғни 0,1-0,2 миллилитр енгіздік. Енді зақымдалған жаңағы тесік жасалынған орынды біз не істеуіміз керек? Енді ол жерді тесікті жабуымыз керек, сынған жеріне, сындырған жерін. Яғни сынған жерін арнайы жаңағы әдіспен бекітіп, енді біз не істейміз? Оны жаңағы термостатқа қоямыз да группамыздың атын жазамыз. Яғни бұл әдіс тауық эмбрионын зақымдау әдісі деп аталады.